Дастархан жайылды, береке қонды далаға. Шаттығын тарады ауылдан үлкен қалаға. Қазақтың жомарт көңілі әлемге ашқан есігін. Бұл дәмде жатыр бабамның айтылған асыл өсиеті. Табақ-табақ ет келді, буы бұрқырап аспанға. Дәмінен басың айналар, таңдайды қағып сасқанда. Күміс кесесің ұрлап, қонақтар мәз боп күледі. Қазақтың мына асханасын бүкіл әлем біледі. Жайылған қамыр жібектей еті, балдай еріген. Мұндай ләззат таппасын ешбір жерден. Тегімен, қазымен, қарта, жалжая патшалардың тағамы. Бұл дәмді татқан адамның ашылар бірден қабағы. Париж бен Лондон таңғалып бізге қарай ағылды. Беш бармақ деген ұлы есім жаһанға бүгін жайылды. Мишлен жұлдыз керек емес, халықтың берген бағасы. Бұл ұлы дала елінің ең қасиетті мұрасы. Аспаз күліп қарайды, табақты көкке көтеріп. Шын дәмнің дәмін сезіңіз, бақытқа бірге жетелік. Табиғи таза емдік ас, бойыңа қуат беретін. Бір ұрттам сорпа ішкенде дерт атаулы өлетін. Беш бармақ дастарханның сұлтаны, беш бармақ ұлы дала дастаны. Бес саусақпен желінер жаныңды баурап алар ол. Әлемді таңдай қақтырған бақытқа бастар даңғыл жол. Ыстық-ыстық сорпамен жүрегін нұрға бөленсін. Қымыз бен шұбат ішкенде күш-жігерің тебіренсін. Атам қаза айтқан сөз, мұны көрген шетелдік таңдай қағып ашты көз. Қымыз бойға шықпалы шұбат, дертке дауа боп. Қазақтың әрбір сусыны тұрған бір аққан нұр болақ. Нью-Йорк пен Токиода мейрамханалар ашылды. Қазақтың дархан пейлі жер жүзіне шашылды. Бүкіл әлем мақтайды, керемет деп айқайлап. Беш бармақтың арқасы елмен елді жақындатқан. Беш бармақ дастарханның сұлтаны, беш бармақ ұлы дала дастаны. Бес саусақпен желінер жаныңды баурап алар ол. Әлемді таңдай қақтырған бақытқа бастар даңғыл жол. Дәмді болсын әлемге